Облыс көлемінде қара алтынды игеріп отырған алпауыт компанияларының бірі Ембімұнайгаз акционерлік қоғамына биыл 100 жыл. Тура бір ғасыр бұрын Дастургентінде атқылаған мұнай қоры қазіргі таңда әлемдік сұраныста. Ембілік мұнай компаниясының ел мүддесі үшін тигізіп жатырған үлесі де аз емес. Әлеуметтік нысандар салу мен қайырымдылық шараларына үнемі атсалысып келеді. Оған себеп облысымыздың 3 ауданында жастарға арналған спорт алаңдарын ашқан болатын. Толығырақ келесі сюжетте. Быйыл Қазақ мұнайының қара шаңырағы Ембімұнайгаз акционерлік қоғамына ерекше жыл, өйткені компанияның құрылғанына 100 жыл толып отыр. Қазақстанда бір ғасырдай уақыт шеңберінде іргесі сөгілмеген мекемелер аз. 100 жыл ішінде елеулі еңбек етіп халқына қалаулы болған компаниялардың бірі әрі бірегейі Ембімұнайгаз акционерлік қоғамы. Айқын дәлел. Быйыл облысымыздың 4 бірдей елді мекеніне спорттық алаңдар салып берді. Атап айтар болсақ, Мақат, Дастур, Мұқыр, Ақыстау елді мекендері. Ембімұнайгаз компаниясының 100 жылдық мерекелік жыл толуына орай осындай керемет сапалы көп функционалды спорт алаңын тарту етіп жатырғандарыңызға осы аудан тұрғындарының атынан Ембімұнайгаз басшылығына және осы уақытылы бітірген мердігер мекемеге шын алғысымызды білдіреміз. Спорттық алаңдарының барлығы дерлік Ембімұнайгаз акционерлік қоғамының демеушілігімен салынған. Мақат кентінде де салтанатты ашылу рәсімі өтті. Бұл шараға аудан әкімі қатынасып, мұнайшыларға тұрғындар атынан өз рахметін жеткізді. Сонымен қатар Ембімұнайгаз акционерлік қоғамы бас директорының өндіріс жөніндегі орынбасары Қанатбек Қасымғалиев тұрғындарды жаңа спорт алаңының ашылуымен құттықтады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы 2022 жылды балалар жылы деп атап өткен болатын. Осы жыл аясында ауданымызда біршама жұмыстар жасөспірімдер балаларға бос уақытын тиімді және де ауданымызда бұқаралық спортты дамыту мақсатында Дастур кентінен 4 алаң және де Бәйгетөбе Дастур кентінде де дәл осындай алаңдар халыққа тұрғындарға пайдалануға берілді. Осы алаңшаны демеушілікпен ауданымыздағы ірі компаниялардың бірі Ембімұнайгаз компаниясына өз атынан, тұрғындар атынан алғысымызды білдіреміз. Рахмет баршаңызға. Бүгін үлкен бір спорт алаңын ашып жатыр. Әрине біз жергілікті халықтарымыз осы қуаныштымыз. Енді еңбектер жемісті болсын. Енді қалған жерде осы балдарымыз жақсы денсаулықтарында денсаулықтар болсын деймін. Рахмет салып атқандарына, бізді қуаныштымыз. 100 жыл ішінде Ембілік мұнай мекемесі тек спортқа ғана көңіл бөлмей, аз қамтылған отбасыларға да қайырымды іс жасап келеді. Нұржол Жақсылық, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.